Әлемге әйгілі опера әншісі 3-ші мегаполис мәдениетінің дамуына үлес қоспақ. Италия опера мектебінің негізін қалаушы Анатолий Гусев эксперт маман ретінде шақырылып, әртістердің техникалық мүмкіндіктерін реттеуге көмектесуде. Естеріңізге сала кетейік, жақында ғана Шымкент қалалық опера және балет театрына жаңа басшы тағайындалған еді. Қазақ операсының қазанында қайнап, көп жылдан бері еңбек етіп жүрген Майра Мұхаммед қызы енді опера және балет өнерін дамыту жолында жұмыс жасамақ. Жаңа басшы театрды дамыту жолындағы жұмысына кірісіп те кетті. Алдағы уақытта ерекше форматтағы қойылымдар, тың жобалар, түрлі байқаулар ұйымдастыруды қолға алмақ. Майра Мұхаммед қызы басшылық қызметмен қоса өнерді де қатар алып жүретінін жеткізді. Я естественно буду работать и с астанинскими певцами, и с шымкентскими певцами. И вообще у меня задача, мне хотелось бы подобрать парочку молодых талантливых казахских певцов для того, чтобы поправить их, привести в порядок стилистику, язык, естественно, итальянский, французский, немецкий, для того, чтобы помочь молодым ребятам нести культуру Казахстана и красивейшие голоса Казахской Республики на мировом уровне. Я буду пытаться делать для этого все, потому что должна быть, как в любой стране, преемственность поколений. Мы хорошо знаем Бибигуль Ахметовну Тулигенову, мы хорошо знаем Алибека Днишева, Ермека Серкибаева. Все это должно продолжаться из поколения в поколение. Италия мемлекеті Милан қаласының опера әншісі, тенор, опера орындаушыларының маэстрасы, ән айту техникасының профессоры шымкенттік өнерпаздарға шеберлік сабағын өткізбек. Эксперт маман бәр тәжірибесімен бөлісіп, техникалық мүмкіндіктерді дамытуға атсалыспақ. Шымкентте осы мегаполиске лайық үлкен опера театры салыну керек. Біздің осы орталықта сарайымызда келген үйткені бұл Жібек жолындағы тоғысқан үлкен қала, миллиондаған халқы бар. Қасымызда Түркістан бар, Тараз бар, жан жағындағы қалаларын қамтып отырсақ, 1-4 миллионға жететін шығар халқы. Сондықтан сондай үлкен қаланың ортасында төрінде үлкен театр болу керек. Соны енді ұсыныс жасап отырмыз. Алла қаласа, алдыңғы уақыттарда сондай үлкен бір шаңырақ көтерілсе, құба-құп болар еді. Менің де арманым, мақсатым сол. Біздің Шымкентке керемет театр салынса, соны әлемдік деңгейдегі көтеру үшін міндетті түрде оның жалақысы да соған сай болу керек. Оның ішіндегі техникасы да, өнер жұлдыздары да бүкіл әлемдік деңгейге сай болу керек. Кен қаласының тұрғындарына, опера сүйетін қауымға өзім жаңа домалағананың рөлінде халыққа өзімнің талантымменен сол қойылымды сіздерге жақын арада ұсынатын боламыз. Шымкент қаласының опера және балет театры көрермендерін жаңа қойылымдарымен қуантады деп сенейік. Мегаполистің өнері жаңа сатыға көтерілсе, мәдени астананың мәртебесі де биіктей бермек. Арайл Мәрпай, Нұрберік Тұрғын, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.